Сәлеметсіңдер ме балалар? Математика сабағы 98-ші сабақ. Бірінші тапсырма. Сызықтарды шынайы өлшеммен қысқа немесе ұзын, не болмаса алыс немесе жақын орналасқан тәрізді болып көрінуі мүмкін. Бірақ бұл көздің алдамшы көрсетуі. Ал А нұсқасында бізге кесінділер параллель ме дейді. Бұл жерде үш кесіндің суреті бар. Бұларға қарасақ, үшеуі де бір-біріне параллель орналасқан. А нұсқасында қай кесінді ұзынырақ, А немесе Б? Біз көз өлшемімен қарайтын болсақ, бұл жерде А суретіндегі кесінді ұзын сияқты көрінеді, бірақ біз өлшеп қарағанда бұл екеуі бір-біріне тең 25 мм екені анық болады. Яғни бұл екі кесінді бір-біріне тең екен. Балалар осылай дәптерлеріне сызып, өздерің өлшеп көрсеңдер болады. Екінші тапсырма. Текшені көріп тұрған қырларына 1, 2 және 3 сандары жазылған. Ал текшенің жазбасында аталған сандардың екеуі немесе біреуі көрсетілген. Дәптеріне текшенің жазбасын сыз, оған қарама-қарсы қырларындағы сандардың қосындысы 7-ге тең болатындай етіп 1, 2, 3, 4, 5 сандарын жазып шық. Ал балалар, бұл жерде А және Ә суреті берілген. Мен дұрыстығын астына жазып қойдым. А суретінде 3, 5, 1, 2, 6, 4 сандары жазылды. Ә нұсқасында 3, 2, 6, 5, 1, 4 сандары жазылды. Яғни бұлардың қырларымен бір-біріне қарама-қарсы сандарды қосқанда 7 саны шығатындай етіп, осылай сызылды. Сендер де дәптерлеріне осылай сызып алсаңдар болады. Үшінші тапсырма. Бізге сурет берілгеніне қараңдар. Мұндай фигураны құру үшін қанша таяқша қажет? Балалар, осы шаршыны құру үшін қанша таяқша қажет болыпты? Қараңдаршы. Санап көрейік. Балалар, 24 таяқша қажет болған. Енді бұнда қанша шаршы бар екенін санайық. Дұрыс балалар, бұл жерде 14 шаршы бар. 5 шаршы ғана қалатындай етіп 4 таяқшаны алып тастаса, бұл жерде суретке қарасаңдар, байқап көресіңдер қанша таяқша қалғанын. Ә нұсқасында егер осы үш суреттің бірінің үстіне бірін қоятын болсақ, неше ақ түсті торкөз қалады? Балалар, осы төменде берілген үш шаршының суреттерін бірінің үстіне бірін қоятын болсақ, төменде көрсетілгендей 4 ақ түс қалады екен. Төртінші есеп. Бізге өрнек түрінде 3 өрнек берілген. Осы өрнектерді баған түрінде шығарып көреміз. Бірінші өрнекте бізде барлығы реттік номері орындалу тәртібі жазып қойылған қызылмен. Бірінші біз көбейту амалын орындаймыз. Бұл жерде мәні 83220-ға тең. Енді біз азайтамыз. Ол кезде нәтижесі 6830 болады. 6830-ды 190-ға қосамыз, нәтижесі 70020. Оны 90-ға бөлгенде мәні 78-ге тең. Екінші өрнекте тура солай реттік амалымен орындаймыз. Бірінші азайтамыз, сосын бөлеміз, одан шыққан санды бір-біріне қосамыз. Мәні 10.000-ға тең. Үшінші өрнекте бұл жерде де тура солай реттік амалмен орындаймыз. Бірінші көбейтеміз. Бұл жерде нәтижесі 3318-ге тең. Бесінші тапсырмада тік төртбұрыштың және тік төртбұрыштан алынған тік төртбұрышты үшбұрыштардың ауданын есептеуіміз керек. Яғни ұзындығы А 12 см, ені В 5 см. Біз ауданын табуымыз үшін бірінші осы формуланы пайдалана отырып, ұзындығы мен енін көбейтеміз. Ол жерде 60 см квадрат шығады. Енді біз ауданын табу үшін сол 60 см квадратты 2-ге бөлеміз. Сонда бізде жауабы 30 см квадрат шығады екен. Ал балалар, сендерге түсінікті болды деп ойлаймын. Осы төменде көрсетілгендей етіп жазып алсаңдар болады. Алтыншы тапсырма. Қалдықпен бөлуді орында. Балалар, бізге 6 өрнек берілген. Бұл өрнектерді біз қалдықпен орындауымыз керек. Бірінші өрнекке қарасақ, бұл жерде нәтижесі 12996, қалдық 12. Екінші өрнекте мәні 24308, қалдық 6-ға тең. Үшінші мәні 149512, қалдық 1. Төртінші
мәні 160.430, қалдық 2-ге тең. 5-ші мәні 1272, қалдық 7-ге тең. Ең соңғы есепте мәні 6304, қалдық 57-ге тең. Балалар, осылай баған түрінде жазып шығарыңдар. 7-ші тапсырма торкөзді сана. Торкөз дәптерге осындай сурет сал. 4 гүлі бар шаршы пішінді торт берілген. Әр қайсында бір гүлден болатындай теңдей 4 бөлу керек. Дәптеріңе сызықпен бөліп көрсет дейді. Балаларына суретке қарасаңдар, мен төменде сызып көрсеткенмін, яғни осы гүлдері 4 адамға түсетіндей етіп, біз 4 бөлікке бөлуіміз қажет. Міне төменде көрсетілді, тура осылай етіп, өздеріңде дәптерлеріне осындай бөліктерге бөліп көрсеңдер болады. 8-ші тапсырма, ойлан және жауап бер. Арман кітапханаға сағат 10-да келді. Одан 2 сағаттан кейін Айна, ал одан 1,5 сағаттан кейін Ерлан келді. Кітапханада Арман 4 сағат, Айна 3 сағат, ал Ерлан 2 сағат болды. Кітапханада Айна мен Ерлан екеуі бірге қанша уақыт болды? Балалардың әрқайсысы қай уақытта кетті? Кестеге қарасаңдар, Арман 10-да келген, кітапханада 4 сағат болған. Енді ол есептеп қарасақ, ол 14:00-де кеткен. Айна 12-де келген, 3 сағат болған. Нәтижесінде ол 15:00-де қайтқан. Ерлан 13:30-да келді. Ол жерде 2 сағат болды және 15:30-да кетті. Жауабы, Айна мен Ерлан екеуі бірге 1,5 сағат болды. Арман 2-де, Айна 3-де, Ерлан 3:30-да кетті. 9-ші тапсырма. Көз мөлшеріңді тексер, суреттердің әрқайсында қай кесінді ұзынырақ екендігін анықтай аласың ба? Кесінділердің ұзындығын өлшеп, дәптердегі кестеге жаз. Алынған өлшемдерді өз болжамыңмен салыстыр. Балалар, мына кесінділерді біз өлшеп қараймыз. Мына жерге кестеге біз кесінділерді әріп таңбасымен берілген, осы аралықтарды біз ұзындықтарын есептеп жазамыз дәптерімізге. Яғни бірінші кесіндіде 2 см, екінші кесіндіде 2 см, үшінші кесіндінің аралығы 1 см, төртінші кесіндінің арасы 4 см, бесінші кесіндінің арасы 3 см, ал одан кейінгі кесіндінің арасы 2 см, соңғы кесіндінің арасы 2 см екен. Өздерің балалар дәптерге сызып, сызғыш арқылы осылай ұзындықтарын өлшеп жазып алыңдар. Балалар, сабақ ұнаған болса, келесі сабақты күтіңдер. Каналға жазылмаған болсаңдар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырыңдар. Сау болыңдар балалар.